Қажымқан Мұңайтпасұлы қазақ тарихындағы тұңғыш кәсіпқой балуан. Тарихи деректерге сүйенсек, ол 1871 жылғы 7 сәуірде Отырар ауданы Ақтөбе ауылында дүниеге келген. Қыпшақ тайпасының ұзын ішіндегі Алтыбас руынан шыққан. Жауырыны жер іскемеген бабамыздың туған күні аясында туған жері Ақтөбе ауылында тарихшылар мен көнегөз қариялардың басын қосқан келелі жиын өтті. Әуелі батырдың атасы мен анасы жерленген жерде баба рухына бағыштап Құран оқылды. Бисмиллахиррахманиррахим. Талайды тамсандырған алып күш иесі Қажымқан Мұңайтпасұлы осы шаңырақта өмірге келген. Кейіннен отбасы мүшелері Ақмола облысына көшіп кеткен. Онда біраз жыл тұрып оңтүстікке оралған. Осы үйді паналапты. Қайтыс болар шағында Ордабасы ауданындағы қазіргі Қажымқан елді мекенінде өмір сүріп, сонда жерленген. Бүгінде Ақтөбедегі қараусыз қалған үй мұражайға айналған. Мұнда батыр бабамыздың ел ішіндегі туған туыстары мен дос-жарандарынан жиналған құнды жәдігерлері сақтаулы тұр. Қажымқан Мұңайтпасов атамыздың өскен жерінде, туған жерінде кеп отырмыз. Мына осы келген шаңырағымыз осы жерде атамызды 1871 жылы туылған. Осы өңірде Отырар ауданы Ақтөбе ауыл өкірігінде дүниеге келген. Осы жерде міне қазір туған жер, туған үйін музей есебінде осы жерде Can geldi деген бауырымыз мектептің директоры осы ұйымдастырып музей есебінде, мұражай дейміз ғой, мұражай есебінде қойған екен. Көп деректер бар мына бұрынғы қазақтың алғашқы даңқын, атағын шығарған атамыз ғой. Барлық қазақ осы Қажымқан атамызбен мақтаналамыз. Палуан атамыздың ұрпағы туралы деректер көп. Ол кісінің 4 әйелі болыпты. Осы 4 әйелден 4 ұл, 3 қыз туады. Соның бірі өзінен 30 жас кіші соңғы әйелінен Жанаділ деген ұл өмірге келген. Ол кезде Қажымқан 76 жаста екен. Ең соңғы әйелі болған Бибіжан. Бибіжаннан ең кенже бала Жанәбіл болған. Сол мен Жанәбілдің туған інісімін. Жанәбіл екеуміз осы жерде балалық шақтың бәрін осы жерде өткіздік, өндік, өстік. Кейін осы жерде шығып мына орталыққа көшіп кеттік. Сөйтті орталықта бұл жерде 4 жылдық па сонда мектеп болған дейді. Кішкене мен оны есімде жоқ. Содан кейін 8 жылдық мектеп болды. Содан кейіндірек ағам менің 8 мектепті бітіргеннен кейін мына Шәмші ауылына кетіп қалды. Интернатта оқыды. Сол Шәмші ауылына барып сол 10-11 класты ең соңғы 66 жылы 11-ді бітіріп сол Алматыға физкультура институтқа түсті. Сол физкультура институтын бітіріп, қайттан Шәмші ауылына келіп, физрук болып, сөрді қызмет етті бір 3 жылдай, 4 жылдай. Қажымқан атам туралы көп нәрсе біз білмейміз, ой, білген адамдардың бәрі дүниеден кетіп қалды, оны айта алмаймыз. Өшірі тұрған дейді, өскен дейді. Қажымқан Мұңайтпасұлы қазақ руханиятының ұлы тұлғасы. Тау тұлғаны қалай ұлықтаса да жарасады. Ізін жалғайтын тарихты ұмытпайтын ұрпақтары бар жерде ұлы бабаның мұрасы өлмек өшпек емес. Отырар ауданындағы Қажымқан Мұңайтпасов атындағы жалпы білім беретін мектепте келелі жиын өз жалғасын тапты. Қажымқан Мұңайтпасұлы бұл өздеріңізге белгілі, бүкіл түркі әлеміне белгілі, дүние жүзіне белгілі палуан. Ол палуанның барлық жасаған кезіндегі ерліктерін, ол кісінің сонымен қоса тек қана күрестің майталманы емес, ол кісі мынау адами тұрғыдан да нағыз елінің жанашыры екенін, нағыз елінің патриоты екенін көрсете білгендігі туралы кең көлемде мағлұмат беру негізгі мақсаты іс-шараның. Ол орайда айтқым келетіні, Қажымқан атамыз әлемнің 48 мемлекетінде 4 дүркін чемпион болатын болса, оны барлығы біледі. Енді ол кісінің кей жағдайларда білмейтін тағы да қырлары бар. Ол әсіресе мынау Ұлы Отан соғыс кезінде Қажымқан атамыз өзінің жасының келгеніне қарамастан Сталиннен соғысқа алу жөнінде өзін сұраныс жібереді. Бірақ алайда жасы келген атамызды ол соғысқа алмай, сіздің жасыңыз келген деп оны қайтарады. Бірақ Қажымқан атамыз қайсар мінезіменен ол несінен қайтпай, онда мен соғысқа бармасам, соғысқа мен үшін соғысатын бір нәрсе жасатайын деген ойменен ол кісі осы ұшақ дайындатуға бел буады. Сөйтіп ұшақтың бағасы 200 мың теңге сол кездегі рубль болатын еді. Сол 200 мың рубльді ол кісі өзінің
өнерін салып, елді аралап, атарба менен түрлі өзіне қажетті құралдарын салып, осы оңтүстік Қазақстан облысы, керек десеңіздер басқа облыстарға да өтіп кеткен жағдайлар бар. Сонда көрермендер ол кісіні көріп, ол кісінің алып күш екенін, түйені көтергендігін, екі түйені айқайлап, екі жаққа тартқандағы ол түйені қайттан өзіне тартып алатын күші, соның барлығын халық көріп, сүйсініп, ол кісіге артығыменен жаңағыдай қошемет көрсетіп отырған. 50 жылдық тарихы бар мектепте 1992 жылы балуанға арнап арнайы көрме залы ашылған. Бүгінде мұнда 600-ден аса құнды жәдігерлер бар. Батыр туралы тың ақпараттарды өскелең ұрпаққа насихаттау негізгі мақсат болған. Мектеп ұжымы мұражай арқылы тарихи сабақтастық орнатарына сенімді. Осы Қажымұқан атамыздың даталы күндеріне байланысты өткізілген іс-шарада Ұлы Отан соғысының ардагерлері болған еді. Сол кісілер өз көзбен көрген сол кісінің қызықты оқиғаларын айтып берді. Сонда Қажымұқан атамыз, мынау темір рельс дейміз ғой, сонда мына аяғына 5 адам, мына аяғына 5 адамды қойып, көтеріп, жаңағы шыр айналдырады екен ортаға. Сөйтіп жаңағы темірді қайттан бел темір дейміз ғой, мойнына бұрап, майыстырып, лақтырып жіберіп, қауыстық қылып. Осындай өнерлерді ол кісі үнемі әр жерлерде қайталап көрсетіп отырған. Сондықтан да ол кісіні мен ойлаймын, Алла ол кісіге зор қуат берген тегін адам емес. Қажымұқан Мұңайтпасұлы қазақты әлемге танытқан даңқты балуан. Күш атасы туралы шыққан мәліметтердің барлығы дерлік шындық деп айтуға болмайды дейді спорт саңлағы жайында толығырақ зерттеп жүрген Қажымұқан танушы Бекжан Бейсенбай. Отырар ауданының құрметті азаматы 1946 жылы Қажымұқанға 500 сом пенсия тағайындағанын архив құжаттарын ақтарып отырып айғақтаған екен. Қанша айтылып жатыр ғой, соның ішінде бір ерекше соңғы кезде түсініксіз болып жүрген жай. Қажымұқан атамызға өмірінің соңында соңғы пенсия тағайындама қиналды дейді. Бірақ ол өтірік, жаңылысқан дерлік. Мен сол зерттеп Алматыда архивте 3 ай отырдым. Сөйтіп Қажымұқанға 1946 жылы бірінші үйінен өзіне 500 рубль, 46 жылғы бірінші октябрьден балаларына 200 рубль, 700 рубль пенсия тағайындаған тауып дәлелдеп, оны барлық газеттерге жазып дәлелдедім, мойындады. Қажымұқан аш болды деген өтірік. Тоқ жағдайы жақсы болғаны. Бір Қажымұқан атамыз туралы айтылып жатқан нәрсе көп, қателіктер де аз емес. Мысалы айтады, Қажымұқанды 48 медаль алған дейді. Ол енді меніңше дұрыс емес. Мен Қажымұқан атаның туралы медальдарына санасам, Қажымұқан атамыз бір ғана 1908 жылғы чемпионатта 9 медаль алыпты. Ол қалай десе, чемпионатты жеңіп бас жүлдесі алған 6 медаль бір, одан басқа ол кезде сондай дәстүр сондай ма? Бір елдің бас балуанын жеңсе, соның бойындағы медалын мойнына салады екен. 8 елдің бас балуанын жеңіп, 8 медаль алған. Сонда бір чемпионаттың өзінен 9 медаль алған. Мына Қажымұқанның өмірі мынандай бар. Қажымұқанның жиған медальдары 1910 жылы ма, Труси деген циркте ойын көрсетіп жатқан кезде цирк өртеніп кетіп, оған шейін жиған бар медаль өртеніп кетеді. Оған шейін бар медаль арып қалады. Одан кейін Қажымұқан атамыз 14 жылы әкесі қайтыс болады, Мұңайтпасы қайтыс болады. Бұл кезде бұл Рига қаласында өнер көрсетіп жүрген. Сұрау үшін ауылы қайтау керек болады, сондықтан ол амал жоқ, біраз медалын сатуға мәжбүр болады. Жиған медалын жарын сатып береді жаңағы, сөйтіп ақша қып, елге келеді, елге келеді. Одан кейін сондықтан қалғанның өзі бір 48 медал болу керек. Қажымұқанмен бірдей күрескен, мысалға Иван Подумный дейді, орыстың атақты палуаны. Соның өмір аяғында бір чемодан медал алып жүрдім дейді. Чемоданмен медал, бір чемодан медал алып жүрдім, көтеріп басталдым, көтерілмейтін деп. Қажымұқан атамыз сол деңгейде болған. Содан төмен болмаған. Күш атасының мерейтойына орай өрендер бос кілемде белдесті. Екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып жатқан сайысқа 10 мен 13 жас аралығындағы 60-тан аса жасөспірім қатысуда. Күрес өнерінің майталмандары жас спортшылардың белдесуін тамашалап, әділ қазылар алқасының шешімімен нағыз палуандарды анықтады. Халқымыздың даңқты ұлы Қажымұқан Мұңайтпасұлы 1948 жылы қазіргі Түркістан облысының Бөген ауданындағы Ленин тауы колхозында қайтыс болған. Қазақ халқының батыр атағын иеленген алып тұлға күллі қазақтың ортақ перзенті. Оның асқақ бейнесі өскелең ұрпаққа қайсарлық пен намыстың биік үлгісі болып қала бермек.